Адамға бұл күн адам жат, сөйлемей сөзді сәл аңдап. Бір бірімізбен қырылып кеттік қой бәрін жамандап. Әр қазақ жалғызым десең, бұл өмір маған, саған бақ. Бір күнді өткізіп жүрміз ертеңгі күнге алаңдап. Кім, кім, кімдерді жамандар? Сенің де белдей бағаң бар. Жер басып тірі жүрген соң, артыңда сөз бар, жаман бар, жаныңды ұғар адам бар, намысқа тиер надан бар. Сен жайлы сөз таратады сен араласпайтын адамдар, сен жайлы сөз таратады сен танымайтын адамдар.